Қазақ тіліндегі сапалы қазақша мультфильмдер YouTube арнасы ұсынады. Еркіндік сыйладым дейді. Яғни сиыр ешкімдікі болмағаны ғой. Әнуар оны асырап алды. Енді бұл сиыр соныкі. Әнуар оқыпты қожайын. Соған бұйырған екен. Мен жақсы қожайынмын. Еңсеміз ғой менікі. Маңайдағы ең жүйрік ат та менде ғана. Бұл менің сиырым. Қаласам қуып шығам, әйтпесе шұжық жасаймын. Оңбаған! Осылай, осылай. Ұр, аяма. Тоқтатыңдар. Қане доғарыңдар. Тоқтат! Сиыр ең жайлы қожайынға бұйырады. Ертең менің 3 сұрағыма жауап бересіңдер. Сөйтіп қайсың артық екеніңді анықтаймыз. Иә, кімнің үздік екені онсыз да белгілі. Опасыздар, қарақшылар. Мұса уақытын бос жібермей, бәрін келістіріп қоймақшы болды. Ал егер алмай қойса ше? Маңайдағы ең жүйрік ат та менде ғана. Бұл менің сиырым. Қаласам қуып шығам, әйтпесе шұжық жасаймын. Төреші Әнуарды аяп, сайыста көмектеспекші болды. Бірақ ол өте әділ адам болатын. Дайын жауаптар. Бірінші сұрақ, екінші, үшінші, енді жеңіс менікі. Әрі тегін. Дайынсыңдар ма? Бірінші сұрақ. Дүниедегі ең құнарлы не нәрсе? Мұсаның қойлары шығар. Рахмет, Әнуаржан. Бірақ ең құнарлы нәрсе ол жер ана. Мұсаның жауабы дұрыс. Екінші сұрақ. Дүниедегі ең жүйрік нәрсені ата. Мұсаның аты ең жүйрік болар. Бәрінен жүйрік ол адамның ойы, бірақ сенің ойың емес. Үшінші сұрақ. Дүниедегі ең әдемі нәрсені ата. Ең әдемі ол гүзел. Ақымақ екенсің, Әнуар. Ең әдемі нәрсе ол адал адамның жан дүниесі. Мына менікі сияқты. Тағы да жеңілдің. Сиыр менікі. Ауылдағы ең ақылды адам менмін. Бірақ мына Әнуар секілді милауды жеңу үшін ақымақ сиырдан сәл ақылды болсаң да жеткілікті. Ал мұны тексеру керек екен. Шыныменен, Мұса, сен сиырдан ақылды ма екенсің? Дайындалыңдар. Әнуар? Бері кел, маған кел. Ей, Мұса, неғып тұрсың? Солға бұрыл. Мұса оң жақтың қайда екенін білмейді. Оңға бұрыл. Ой, ой, шымай. Шелекті әкел. Ой, жарайсың. Ақылдым менің. Мұса шелекті сыпыртқыдан айыра алмайды екен. Қожайын сиырынан ақымақ болмау керек. Оны өзің де түсінесің ғой, Мұса. Әнуар, сиыр сенікі. Әнеки. Ал Мұса басқа ауылға көшіп кетті. Себебі ол жердегілер оның сиырдан да ақымақ екенін білмейтін.